Бұл видеода біз өз өлшеміміз бойынша базалық белдемше сызбасын құрастыратын боламыз. Алдыңғы өлшем алу сабағында біз өзіміздің бел айналымын, бөксе айналымын және белдемшенің ұзындығын шығардық. Енді осы бойынша сызатын боламыз. Ең бірінші бізге осы миллиметрлік қағаздың сол жағынан бір нүкте белгілейміз. Оны 1-5 сантиметр төмен. Мынау шеті болса, 5 сантиметр төмен сызамыз. Ту нүктесі сызып алдық. Содан кейін бізге мына формуланы шығару керек. Яғни OB бөксе айналымы бөлінген 4 алынған 2. Яғни бізде бөксе сызығы шығады. Менде бұл 98 сантиметр, бөлемін 4-ке, аламын 2-ні, 22-де 5 деген сан шығады. Осы санды тым нүктесінен төмен қарай сызамыз. 22-де 5-ті. Нау 20. Мінекей, пайда болған нүктені Б деп белгілейміз. Бөксе айналымы осы жер. Нау біздің беліміз болса, нау бізде бөксе. Содан кейін, біз осы Т нүктесінен төмен қарай өзіміздің бұйымның ұзындығын сызамыз. Менде ол 80 сантиметр. Сексен емес, мен қазір мұнда 70 деп белгілейін әзірге. 70 сантиметр болсын видеоға барлығы сыю үшін. Осы сызықтарды қосамыз. Қосып алған нүктені Д деп белгілейміз. Пайда болған нүктені Д деп белгілейміз. Енді бізге Т нүктесінен оңға қарай санды есептеу керек. Ол үшін OB-ны бөлеміз 2-ге. Яғни 98-ді 2-ге бөлсек, бізде 49 сантиметр. Осы Т нүктесінен оңға қарай 49 сантиметрді белгілеп сызып аламыз. Пайда болған нүктені Т 1 деп белгілейміз. Енді мына пайда болған өзіміздің алдындағы сызыққа параллель сызық жүргіземіз. Осылай сызық түсірдік. Енді Т нүктесі сияқты Б нүктесін, Д нүктесін қосамыз. Шыққан нүктені Б 1 деп белгілейміз. Нүктені Д 1 деп белгілейміз. Енді алдыңғы және артқы бойды табу үшін мына Т мен Т 1-ді тура 2-ге бөлеміз. Менде 49 сантиметрді 2-ге бөлсем, 24-те 5-ті белгілеймін. 20 4-те 5. Бұл нүктені Т 2 деп белгілеймін. Енді осы Т 2-ні Б 2-ні кесіп өтіп Д 2-ге шейін қосамын. Мына нүктеміз Б 2, мынау Д 2. Мынау бізде алдыңғы бой,
мынау артқы бой. Енді бізге мына выточкаларды шығару керек. Алдыңғы бойдан бастайық. Ол үшін мына екі ара қашықтықты теңдей екіге бөлеміз. Менде 24,5-ның екі жартысы 12,25. 12,25. Бұл нүктені Т үш деп белгілеп алып, төменге қарай, Б нүктесіне қарай түсіреміз. Осылай түсіріп алдық. Және мына Т2 мен Т1-ді екіге бөліп алайық бірден. 12,25-ті төмен қарай түсіремін. Бұны Т4 деп белгілеймін. Енді алдыңғы бойда выточканың тереңдігі 10 немесе 12 сантиметр. Мен 12 сантиметрді алам. 10 немесе 12 қалаған санды алсаңыз болады. Және Т3 нүктесінен солға және оңға қарай 1,5 сантиметрді белгілейміз. Солға 1,5 сантиметр, оңға 1,5 сантиметр. Пайда болған 3 нүктені қосамыз. Мінекей бізде алдыңғы бойдың выточкасы дайын болды. Неге біз выточка сызамыз? Мысалы, мына белдемше бөксе айналымен есептелініп тұр. Бірақ біздің бөксеміз бен беліміз бірдей емес қой. Мына жерде артық сантиметр, артық маталар бар. Осы маталарды осы выточка арқылы жинап, бүктеп, тігіп тастаймыз. Егер сізде көктеу барысында, бірінші примерка барысында мына жер бос боп тұрса тағы да, біз артық матаны осы выточканың ішіне кіргізіп тігетін боламыз. Енді артқы бойдың выточкасын сызайық. Артқы бойдың выточкасының тереңдігі 8-10 сантиметр аралығында. Мен 10 сантиметрді аламын. Және Т4 нүктесінен солға қарай 1,5 сантиметр, оңға қарай 1,5 сантиметрді сызып алам. Пайда болған 3 нүктені қосамын. Мінекей артқы бойдың кіде дайын. Енді бізге мына Т2 нүктесіндегі белімізді жинап тұру үшін выточка шығаруымыз керек. Ол үшін Б2 нүктесінен жоғары қарай 10 сантиметрді сызамыз. 10 сантиметр. Және Т2-ден солға және оңға қарай 2 сантиметрді сызамыз. Солға 2 сантиметр, оңға 2 сантиметр. Осы пайда болған 2 сантиметрлерді жоғары қарай 2-ге көтереміз. Яғни мына 2 сантиметр сыздық қой солға. Соны жоғары қарай 2 сантиметр нүкте қоямыз. Осы сызып қойсаңыз да болады. Және оңға қарай 2 сантиметр. Солға 2 сантиметр, жоғарыға 2 сантиметр. Енді мына, мынау және мына 10 сантиметр пайда болған 3 нүктені қосамыз. Мінекей бізде белді жинап тұратын выточка пайда болды. Енді мына пайда болған нүктемен Т3 нүктесінің ортасын, мына выточка емес, нүктені қосамыз. Осылай. Және мына пайда болған нүктемен Т4-тің ортасын қосамыз. Мінекей біздің базалық тік белдемше выкрикасы құрастырылды. Мен осы жолы тік белдемше тігемін, және арт жағында шлица болады. Оны қазір біз бірге сызамыз. Осы жерде егер сіз юбка карандаш, яғни осылай басталып келіп, мына етек жағы жиырылған белдемше тіккіңіз келсе, сізге оны бірден көрсетіп жіберейін. Ол үшін мына D2 нүктесінен солға және оңға қарай 3 немесе 4 сантиметрді сызамыз. Мысалы, мен 4 сантиметр сызайын. 2 нүкте пайда болды. Бұны D4 және D3 деп белгілейік. D3 және D4.
Енді мына бөкседен кейін төмен қарай біз 7 сантиметр түсеміз. 7 сантиметр, себі бөксе қатты тар боп қалмау керек бізге. Осы 7 сантиметр мен мына D4-ті және D3-ті қосып шығамыз. Мен бұны қазір өзім қиып алмайтын болғандықтан үздік-үздік сызықпен сызып көрсетемін. Егер сіз юбка карандаш тіккіңіз келсе, осы үздік-үздік сызық бойынша сызып қиып тігетін боласыз. Мінекей, осылай тарылтамыз. Және екінші жағын қосамыз. Юбка карандаш болсын, тік белдемше болсын, бізге шлица қажет. Бұл жырық, е? Бізде жүрген кезде аяғымыз кең ашылу үшін. Ол үшін алдыңғы бойға тиіспейміз. Мына артқы бой бойынша жұмыс істейміз. Мынау бізде артқы бойдың ортасы, яғни шлица осы ортада болады. Мынау артқы бойдың жаны. Бұл жаққа тиіспейміз. Енді осының ортасына қарай шлицаның мына биіктігі 18 немесе 22 сантиметр. Мен 22 сантиметрді аламын. Яғни D1 нүктесінен жоғары қарай 22 сантиметрді белгілеймін. Бұл жерге жазып қояйын. 18 немесе 22 сантиметрінің ара қашықтығы. Егер сізде белдемше қысқа болса, кішкене, мысалы, 70 сантиметрлік ұзындықта. Егер сізде 60 болса, бұл 18 сантиметрді алсаңыз болады. Қатты жоғары көтеріліп кетпеу үшін. Енді оңға қарай, D1 нүктесінен оңға қарай 7 сантиметрді белгілейміз. Және мына нүктенінде 7 сантиметр оңға қарай сызамыз. Екі пайда болған нүктені қосамыз. Және осы жерде мына 22 сантиметрден жоғары қарай тағы да 3 сантиметр сызамыз. 3. Бұл стандарт, өзгермейді. Енді осы пайда болған нүктемен мына бұрышты қосып бұрыш шығарамыз. Әке біздің шлицамыз дайын болды. Бұның биіктігін 18 немесе 22 ғып аласыз. Оңға қарай 7 сантиметр. Және жоғарға 3 сантиметр көтеріп, осы бұрышты шығарып аламыз. Юбка карандашта да, тік белдемшеде де осы шлицаны тігетін боласыз. Біздің базалық белдемше выкрикасы дайын болды. Сіз көріп тұрғандай, бұл жерде тік белдемше және юбка карандашты шығарды. Алайда бұл осымен бітіп қалмайды. Осы выкрик арқылы сіз қалаған фасонды өзіңізге құрастыра аласыз. Сол себепті де біз бұл выкриканы қазір қимаймыз. Бұл алдағы уақытта бізге қайтадан керек болады. Қазір өзімізге керек тік белдемшені калькаға немесе үйде бар пергамент қағазына көшіріп алуымыз қажет. Қазір сіздерге көшіру керек жерлерді сызып көрсетемін маркермен. Біз мына вытычканы қимаймыз. Қайшымен қиып тастап жүрмеңіздер. Матада әсіресе, выкрикада да қимаймыз, оны қазір пішу кезінде көрсетемін. Қазір мен үйдегі бар пергамент қағазына алдыңғы бойды бөлек, артқы бойды бөлек бастырып аламын. Мінекей бізде тік белдемше выкрикасы дайын болды. Мына выкриканы жинап қоямыз. Біздің курстағы екінші белдемшені осы выкрика арқылы құрастырып сызатын боламыз тағы да.